беріп шығарыватсыздар. Білім сапасы ол бөлек, бірақ тәрбие беріп, оларды болашаққа әйелден ыстық бар ма, әйелден күшті құқықтар да қалғанын келсе біреуді әйелің өлсін деп қарға сырыңды соған ашасың, шөліңді содан басасың. Тіршілігіміздің тірегі әйелдер мәңгі жасасын. Халықаралық әйелдер күні мерекесімен құттықтауға салтанатты түрде құттықтауға рұқсат етіңіздер. Шын жүректен құттықтаймын баршаңызды. Соны комиссия өкілін талқылап қарап сосын қолдады. Сондықтан осы марапаттың басын Шет ауданының білім саласына дамытуға қосқан үлесі үшін Шет ауданының білім саласының құрметті қызметкері төсбелгілерін марапаттаумен бастап отырмыз. Бұрын республикалық деңгейде марапат алған осы кісілер төсбелгі алған, бірақ мен өзім ойлаймын, Шет ауданының білім саласына шын мәнінде қызмет еткеннен кейін Шет ауданының білім саласының құрметті қызметкері төсбелгісімен марапаттауға лайық адамдар, сол кісілер осы төсбелгіні ұсынайын деп. Жаңаша білім беру мазмұны, бүкіл оқулықтардың өзгеруіне осы менің ұсынысыммен республиканың үздік педагог атанған екі ұстазымыз бар. Біреуі Шықпанова Бану Аманқызы, Ақылбай атындағы мектеп гимназияның ұстазы, республиканың үздік ұстазы атанған Шықпанова Бану Аманқызыдан осындай төсбелгіні Шет ауданының білім саласының құрметті қызметкері төсбелгісімен марапаттауға рұқсат етілді. Екінші ұстаз ол осы Ақылбай атындағы мектеп гимназияның ұстазы Бөлкенбаева әйгерім. Жас ұстаздардың ішінен осы жетістіруші ұстаздардың ішінен осы ұстазға осындай облыстық білім басқармасының құрметті грамотасымен Ахметова Светлана Жұмашевна бар. Өз балаңнан артық бала бармаған, әз боласын жай қалсам шаруаға. Еңіздерден кешіп өтіп жетпейді, шам боласын сағынғанда аруаға. Ахметбекова Зәуре орынбасарына Ақылбаев атындағы мектеп гимназиясынан Мусина Ләззат Шағынайына Дария мектебі, Индебаева Федера Құрма мектебі, Серкова Әсел Беріковна Ақылбаев мектебі, Жәнібек Ақбаев Ақылбаев мектебі, Қожабек Алуа Абдуллах Дария мектебі, мен әлемін тербеткен асыл жандар, шағыртте құрылған ана деген сөздің астында, қасиетті сөздің астында қаншама мән мағына жатқан сөзсіз. Енді бармын ғой, тірімін ғой, қасымдамын, өлмеймін мен өзіңдей асылдамын.